Шығыс Қазақстандағы балабақшалар енді бөбектерді интеллектуалды дамытуға арналған экологиялық таза әрі сапалы ойыншықтармен жаппай қамтамасыз етіледі. Өйткені отандық өнім облыс орталығы Өскеменнің өзінде шығарыла бастады. Аталған ойыншықтар жиынтығын жасаумен кәсіптік білім беру колледжі айналысып жатыр. Осылайша балабақша әдіскерлері үшін аса қымбатқа түсетін дамыту құралдары енді қол жетімді дүниеге айналды. Ребята, что вы строите? Білім жүйесінің жаңа мазмұнын тез игеру үшін балаларды бармақтай кезден бастап алғырлыққа зеректікке балу қажет. Облыстық валеологиялық кешен әдіскерлері осы мақсатта арнайы әдістеме дайындаған мен оны іске асыруда қиындықтар туындаған еді. Өйткені балабақшаларды қажетті методикалық дамыту жиынтықтарымен қамту аса қымбатқа түсті. Дегенмен жергілікті педагогтар тығырықтан шығудың жолын тапты. Ағаш өңдеу мамандығында оқып жатқан студенттердің көмегімен осындай кешендерді дайындап, оны сертификациядан өткізіп, сол кешендердің бағасын екі есеге арзандатуға қолымыз жетті. Бүлдіршіндерге арналған ойыншықтарды жасау туралы ұсынысқа Өскемен қызмет көрсету саласы колледжінің студенттері бел буа кірісіпті. Барлық ұйымға тек қана қайың ағашы қолданылды, өйткені сапа мен тазалық бірінші орында. Бастапқыда бұл жобаға сескене кіріскен ұжым енді белсенділік танытып отыр. Өзімізде мүмкіндік болса, шамамыз келгенше өзіміз істеуіміз керек. Бәр жақ, мына ағаш жағынан ғана емес, темір жағынан да, басқа жағынан да бәріліктері мүмкіншіліктері бар. Бүгін күнді құдайға тәубе істеуге болады. Істеймін деген ынтасы баса болды. Рашид Сағиевқа балаларға арналған ойыншықтарды әрлеу, тегістеу міндет жүктелген. Ол бұл жұмысқа шеберлік қана емес, аса мұқияттылық қажет дейді. При изготовлении данного. Мен осы ойыншықтарға әр беремін, тегістеп, жөндеп, соңғы жұмыстарды жасаймын. Қызыққан адамға қиын емес, бір жиынтықты дайындауға бірнеше сабақ арналады. 2000-нан астам элементтен тұратын интеллектуалды дамыту жиынтығының құны енді бұрынғыдан бірнеше есеге арзан. Әзірге бұл топтама әр аудандағы бір балабақшаға ұсынылып отыр. Егер мектепке дейінгі ұжымдар қызығушылық танытса, болашақта барлығы да осы жергілікті өніммен қамтамасыз етілмек. Эльмира Ахметова, Аслан Төлепов, Өскемен, хабар 24.